الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وقائدنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقا وصلاحا في الدين والدنيا يا أكرم الأكرمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته құрметті бауырлар, құрметті жамағат, ағалар, інілер, Алла Тағала бүгінгі қасиетті жұма күндегі сұхбатымызды берекелдетсін. Өзінің құзырында мақталған, періштелері қоршаған және рахмына бөленген сұхбат жиындардан қылсын. Біз жұмалық дәрісіміз әрине сахабалар және Құран. Осы мазмұнда біз арғарата жаймен жалғастырамыз. Өткенде Құранның кереметін, Құранның жай ғана оқылуының өзі мүшріктерге қалай әсер етті, исламға келмеген, иманға кірмеген адамдарға қалай әсер етті, қалай олар мойындады, сол жөнінде әңгіме өрбіткен болатынбыз. Бүгін енді Құран жай ғана оқылғанда Құранның дауысының өзі дағуат. Оның Құранның дыбысталуының өзі, тілауатының өзі дағуат екенін біз тарихтың таңынан білеміз. Тарихтың таңы қашан басталды? Ислам тарихының таңы, яғни. Ислам тарихының таңы сахабалардың дәуірінен басталды. Біраз сахабалар жай ғана пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям оларға исламның негіздерін, исламның артықшылығын, Алланың бір екендігін уағыздап, кейбір сахабаларға әуреленген жоқ. Кейбір сахабалар жай ғана Алланың кәләмі тілауат етіліп оқылып жатқан кезде жүректеріне иман ұялап, Алла Тағала хидаятқа бастап мұсылман болды. Солардың бірі, бірегейі деп айтуға да болады, Хазіреті Умар радиаллаху анху. Хазіреті Умар. Имам Ахмад риуаят етеді, Хазіреті Умардан болған мына бір хабарды. Ол айтады: мен бір күні енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға иман келтірмеген, исламды қабылдамаған уақыты қатты ашуланып бір Мұхаммедке бір барып сазайын берейінші, Мұхаммедті бір жазалайыншы деп шықтым дейді көшеге. Қарасам, Каабаға ол менен бұрын кетіп қапты. Каабада екен дейді. Сонымен Каабаға жетсем, ол намазға кіріп кеткен екен, мен амал жоқ, барып тисуге дәтім бармады да сонымен күтіп отырдым дейді. Барып тисуге дәтім бармады, сонымен күтіп біраз отырды. Бір уақытта ол, қараңыздар, Хазіреті Умар радиаллаху анху исламнан бұрын да, исламнан кейін де Алла Тағаланың уахйы Хазіреті Умардың пікірімен белгілі бір деңгейде санасқандай болып тұрды. Бұл енді исламнан бұрынғы жағдай, яғни Хазіреті Умардың исламынан бұрынғы жағдай. Ол Хаққа сүресін оқып бастады. Хаққа сүресі 29-шы парадағы сүре. Сөйтіп мен таң қалып отырдым дейді. Не деген мынау сөздер, не деген сөйлемдердің құрылымы, әрбір сөз өзінің орнында, артық ешқандай әріп жоқ. Құранның сондай құрылымына мен таң қалып тыңдап тұрдым дейді. Бір уақытта өз-өзімді елтіп баратқандай сезіндім де айттым дейді, мынау ақын деп айттым дейді. Мынау ақын деп ішімнен ойладым дейді. Сол мынау ақын дей бергенім сол еді, Құрайш айтқандай. Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям мынау аятты оқыды дейді: иннаху лақаулу расулин карим ва ма хуа би қаули шаир қалилан ма тумину.
осы аятты оқы дейді, осы аяттарды. Бұл аяттардың мағынасы не? Яғни Алла Тағала пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның көкейіне салып тұр, сол сүрені сол аятты оқып тұр. Себебі Хазрет Умар жаңағы ойда болады. Тура ойға бара бергені сол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бұл аяттарды оқуымен Хазрет Умарға жауап берді. Шын мәнінде ол сондай құрметті елшінің сөзі деді. Құрметті елшінің иннаху лақаулу расулин карим. Құрметті елші. Құрметті елші бұл жерде әрине Жабраил алейхиссалам. Жабраил алейхиссалам, яғни оны Алланың сөзі, бірақ Жабраил алейхиссалам жеткізіп отыр. Ва ма хуа би қаули шаир. Бұл ақынның сөзі емес деді. Хазрет Омарынан ойлап отыр. Хазрет Омарға жауап пайғамбарымыз аяттарды оқып отыр. Бұл ақынның сөзі емес. Сен ақын деп ойлап тұрсың, олай емес ол. Қалилам ма тұминун. Сендер аз иманға келесіндер ғой. Аз жағдайда, көп жағдайда иманға келе бермейсіндер ғой. Соның барлығын сезіп тұрсаңдар да, жүректеріңмен біліп тұрсаңдар да, мойындап тұрсаңдар да, иманға келмейсіндер ғой деп Алла Тағала Хазіреті Омарға осылай жауап бергендей бұл аяттарды пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям оқиды. Солай тұрған уақытында таң қалдым да арғырата ойладым дейді. Менің ішімдегіні біліп қойды бұл бақсы ма, тәуіп па бір нәрсе деп ойладым дейді бірден. Қалай біліп қойды бұл менің ішімдегіні? Хазірет Омардың сөзі. Сол уақытта арғырат аят жалғасып жатыр. Уәлә би қаули кахин. Бұл ешқандай бақсының, тәуіптің сөзі емес. Хазірет Омар мүлдем шок болды, таң қалды. Қалилам ма тәзәккару. Сендер көп жағдайда еске ала бермейсіңдер ғой. Ақылға келе бермейсіңдер ғой. Деп тағы да жауап беріп отыр Хазірет Омарға. Сол уақытта Хазірет Омар айтады: "Сонымен сүренің аяғына дейін тыңдадым" дейді. Сүренің аяғына дейін тыңдап, сосын жан дүниемде сездім, кәдімгідей исламға деген бір құрмет оянды менде. Исламға келген жоқ, мұсылман болған жоқ. Хазрет Омардың исламды қабылдау оқиғасы қазір келеді, оны айтып өтеміз. Бірақ осы кезде айтады, менің жүрегімнен бір ислам ойып тұр, орын алғандай болды. Бұл енді бір оқиға. Хазрет Омар радиаллаху анху жай ғана Құранның оқығанынан әсерленді. Бұл Алланың кәлемі, бұл Алланың сөзі. Бұл бір ақынның немесе бір жазушының немесе бір шешеннің сөзі емес бұл. Олай болатын болса, 14 ғасыр бойына Алла Тағала оның бір әрпін де өзгертпей сақтамайтын еді. Мүмкін емес ол. Кімнің сөзі болса да өзгеріп жетеді. 14 ғасырдың ішінде жоғалып та кетеді. Бірақ Алла Тағала сақтап қойды бұны. Себебі ол жаратушының кәлемі. Тағы бір риуаяттарда келеді. Бір күні Хазрет Омар бір достарыммен отырайыншы деді. Барып демалайын деп. Бұл исламнан бұрынғы жағдай Хазрет Омар. Хазрет Омар исламнан бұрын қандай қатыгез болды, қандай белгілі бір деңгейде қателіктер жасады, риуаяттарда, тарихта белгілі. Қажет болса өзінің арабтарда сондай жаман әдет болған, Алла сақтасын. Қыз туылатын болса, оған намыстанатын болған, арланатын болған. Сөйтіп қызды тірідей көметін сондай әдетте болған, Алла сақтасын. Не деген қатыгездік? Ойлап қараңыз, сондай кәдімгі гүл секілді болған сәбиді апаратта көмет оны, періштені, Алла сақтасын. Сондай нәрсені жасаған Хазрет Омар. Кейін жылаған сол үшін, отырып алып. Исламнан кейін Хазреті Омардан жұмсақ, Хазреті Омардан мейірімді мұсылмандар үшін, жалпы адамзат үшін, жаратылыс үшін ондай адамдар аз болған. Дінде қатал болғанмен адамға, жаратылысқа, Алла Тағаланың құлдарына Хазрет Омар жануарларға қажет болатын болса, өте мейірімді болған. Бір ана оқиғаны білесіздер. Хазрет Омар жылап отырады, не болды, неге жыладыңыз десе, Иракта бір есек жолда жатқан тасқа сүрініп кетіп құлайтын болса, сол есектің алдынан неге сен жолдан тас талып тастамадың деп ертең Алла Тағала менен сұрайды ғой деп, соны уайымдап жылап отырмын деген. Ойлап қараңыз. Иракта, себебі Ирак енді ол Хазрет Омардың уақытында мұсылман әлеміне кірді.
олар исламды қабылдады. Ирак енді жалпы Хазрет Омарға қарайды ол уақытта. Хазрет Омар халифа. Соншалықты мейірімді болды да кейін. Енді Хазрет Омар ойлады, бәленшеге барайын деп. Ол жаңағы шарап сататын адам. Сөйтіп сол жерден шарап алып, ішіп бір бүгін демалайын деді. Барса ол бәленше дүкен жабық тұр шарапханасы. Сонымен өзін ойлағандай болмады да жарайды енді қой бір. Мен барып бір Кабан тауап етейін, кішене сауап болсын деп барып Кабаға барады. Сөйтіп Кабаға барады. Тауап етіп жүрген уақытта пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямды көреді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям намаз оқып тұр. Дауыстап намаз оқып тұр. Сосын барады да ол не істейді? Мен осының не оқып жатқанын бір тыңдайыншы дейді. Не оқып жатыр осы Мұхаммед? Бірақ ашықтан ашық тыңдамайды. Кабаның жапқышы бар ғой, үстіндегі. Кабаның жабуы. Сол жабудың бір бұрышына барып тығылып отырып тыңдайды. Не оқып жатқан? Сосын ешқандай Кабаның жаңағы жабуын қимылдатпай отырып тыңдап, бір уақытта жайлап-жайлап жүріп-жүріп Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға жақындап қалады. Сосын ана Құранды соншалықты естіп, әсер еткен соншалықты Хазрет Омардың өзі айтады. Жүрегім кәдімгідей жібіп кетті дейді. Жүрегім кәдімгідей жібіп, бір уақытта көзіме жас келді дейді. Көзіме жас келді. Негізі сол уақытта ислам менің жүрегіме кірген еді дейді. Кейіннен айтып отыр. Исламды ресми қабылдаған жоқ, бірақ сол уақытта ислам менің жүрегіме кірген еді дейді. Жай ғана Құранды тыңдап. Бұл жерде тағы бір мәселе бар. Жай Серік қаридан, Еркінбек қаридан, Ерсін қаридан тыңдап тұрған жоқ ол Құранды. Құранды кімнің аузынан тыңдап тұр, кімнің дауысымен тыңдап тұр? Ол әлемдердің, бүкіл жаратылыстың ең абзалы, Алла Тағаланың ең сүйікті құлы, соңғы пайғамбары, бүкіл пайғамбарлардың имамы. Біздің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның аузынан тыңдап тұр. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан Құран тыңдау ол басқа нәрсе, бауырлар. Ол соған лайықты болған пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сахабасы. Сондықтан да соншалықты әсерленіп отыр. Енді әрине Алла Тағала бізге ахиретте Алла нәсіп етсе, жәннатта нәсіп етуі мүмкін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның Құран тыңдауда, сұхбатында болуды. Бірақ бұл өмірде біз оған енді одан кеш қалдық. Бірақ бұл жердегі ескеретін мәселе Хазіреті Омар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан тыңдады. Сосын сол жерде дейді, қатып тұрып қалыппын дейді. Хазіреті Омар айтады. Қатып тұрып қалыппын. Алланың елшісі сол жерде намазын бітірді. Ол намазын бітіріп кетіп қалғаннан кейін барып сол жерде есімді жидым. Соншалықты әсер еткені, соншалықты жүрегінің жібігені, ойға шомып кеткені, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям намазын бітіріп кеткен уақытта барып өзіне өз-өзіне келген, сол уақытта есін жиған. Есін жиғанда енді сол уақытта барып мән берген. Соншалықты әсерленді. Бұл риуаятты Ибн Хишам өзінің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сирасы деген кітабында келтіреді. Енді атақты риуаят бұл Хазіреті Омардың Құранды тыңдап исламға келу. Басқа сахабаларға келеміз. Бұл риуаятты да Ибн Хишам келтіреді. Бір күні Хазіреті Омар радиаллаху анху әлі мұсылман болмаған, қылышын асынып алады да мен Мұхаммедті өлтіремін дейді. Неге? Себебі білесіздер, біздің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір Құрайшқа ұнамайтын нәрсені алып келді. Мүшріктерге жақпайтын нәрсені, олардың мүлдем қалауларына, олардың нәпсілеріне мүлдем қайшы дағуатты алып келді. Сондықтан ұнаған жоқ ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ол уақытта өзінің сахабаларымен Сафа тауын білесіздер, ол Сафа. Сафа уәл Марва Меккедегі. Сафаның жанында бір үйде жиналып отырады. Сол кезде жолда оны Нуайм бин Абдулла деген кісі кездесіп тоқтатады Хазрет Омар. Сұрайды,
«Я, Омар, қайда бара жатсың?» Омар, қайда бара жатсың? Сол уақытта айтады, «Мен Мұхаммедке баратыр, мана саби боп кеткен». Саби деп, арабтар басқа дінге, біз қазір айтып жүрміз ғой, дәстүрлі емес дінге өтіп кеткен біздің бауырларымыз, қара көздеріміз деп. Әр түрлі жаңағы, бізге жат ағымға еріп кеткен, немесе бізге жат бір діндерге өтіп кеткен бауырларымыз айтамыз, ол сектаға кіріп кетті деп. Сол сектаны арабтар саби дейді. Жаңағы сектаға кіріп кеткен саби Мұхаммедті өлтіру үшін бара жатырмын. Себебі дейді, ол біздің Құрайшты бөліп жарды дейді. Құрайштың ауызбіршілігін ыдыратты, ынтымағын бұзды. Құрайштың дәстүрінің бәрін жоққа шығарды. Дінін айыптады Құрайштың. Біздің құдайларымызды сөкті. Сондықтан мен өлтіремін дейді. Сол уақытта Нуайм айтады. Сен қалай ойлайсың дейді, «Я Омар, сонда не, сен Мұхаммедті өлтірсең, Абдыманаптың ұлдары дейді. Абдыманап, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның атасы. Абдыманаптың әулеті сені қоя салады деп тұрсың ба? Сонда не, олардың бір баласын өлтіресің де, аман есен өзің жүре беремін деп ойлайсың ба?» деді. Сөйтіп тұрды да, сен бірінші өзіңнің отбасыңды, әулетіңнің мүшелерін түзетіп алсайшы деді. Сол уақытта барып, Хазірет Омар оянды. Оянғанда енді, мәмбер тоқтап қалды, менің әулетіме не бопты деді. Сен қара, өзіңнің қарындасың, және өзіңнің қарындасың күйеуі Саид бин Зайд, қарындасың Фатима бин Әл-Хаттаб, бинт Әл-Хаттаб. Олар Мұхаммедтің дініне кіріп кетті, сен бірінші соларды қайтарып алсайшы деді. Бұрып жіберді, көрдіңіздер ма? Нуайм бин Абдулла бұрып жіберді Хазірет Омарды, өзінің кетіп бара жатқан бағытынан. Олар исламға келді, мұсылман болып, қазір Мұхаммедке еріп жүр. Сонымен Хазірет Омар сол кетіп бара жатқан Сафаға, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям отырған үйге, жиналып отырған сахабалармен үйге кетіп бара жатқан жерінен бірден бұрылады да өзінің қарындасының үйіне қарай басады. Қарындасының үйіне Хаббаб бин Әл-Арат деген сахаба бар, радиаллаху анху. Хаббаб бин Әл-Арат Хазірет Омардың қарындасы мен күйеу баласына Құран үйретіп жатқан болады. Таха сүресін оқытып жатқан болады. Сосын олар Хазірет Омардың сырттан келе жатқанын естиді. Болса да ол кездегі үйлер қазіргідей жаңағы қабырғасы қалың, ішінде кандиор бар, терезесінің бәрі эко терезелер, жаңа сырттағы дауыс естілмейтін пластик, немесе одан да мықты мысалы дыбыс кірмейтін, жаңағы неме, шум кіргізбейтін, шума изоляциясының бәрі мықты, сондай бір үйлер емес ол уақытта. Ол уақытта жұқа жаңағы өздері жұқалтаңғып соққан үйлерді тұрады, сыртта болып жатқан дыбыс тез естіледі үйге. Сонымен олар Хазірет Омардың келе жатқанын естиді. Мүмкін Хазірет Омар дауысын шығарып келді ма? Сонымен барады да Хаббаб бин Әл-Арат тығылып қалады. Хазірет Омар, ол Хазірет Омар деген Құрайштың беделді адамдарының бірі болған, батыр болған. Жай адам емес, батыр. Жай адам кейіннен халифа болды, жай адам ондай халифа болмайды. Демек, оның бір ерекше қасиеттері бар. Халифалыққа, басшылыққа лайықты. Сондықтан оны Алла Тағала халифа болуды нәсіп еткен ол кісіге. Батыр болған енді ол. Құрайштың кәдімгі зиялыларынан, үлкендерінен болған, бәрі қорқады одан. Сөйтіп Хаббаб әл-Арат тығылып қалады, және Фатима бинт әл-Хаттаб, яғни Омар ибн әл-Хаттабтың қарындасы не істейді, өзі оқып отқан жаңағы беттерін параққа жазып оқып отыр Құранды. Астына бүйтіп басып тыға қояды қорыққандарынан. Бірақ Хазірет Омар үйге жақындаған уақытта Хаббаб бин әл-Араттың қырағатын не істейді. Сөйтіп сол жерде кіретті, мынау адам түсінбейтін қандай нәрсені оқып атсыңдар дейді. Адам түсінбейтін қандай нәрсені оқып атсыңдар, не естідім мен сыртта келе жатып? Неге үндемей қалдыңдар деп айқайлап ұрсып кіреді. Сол уақытта қарындасы айтады, сен еш нәрсе естіген жоқсың дейді. Еш нәрсе естіген жоқсың. Хазірет Омар айтады, жоқ, мен естідім. Мен естідім, сен екеуің Мұхаммедке еріп кетіпсіңдер.
саллаллаху алейхи уассалам. Сендер исламды қабылдапсыңдар, мен естідім оны. Сондықтан сендерді мен жазалайым қазір деп сол жерде бірден өзінің күйеу баласына қол жұмсауды бастайды. Ұрады күйеу баласын. Енді батыр ғой. Күйеу баласын ұрып атқан уақытта қарындасы араласады. Қолында қылыш бар тағы да. Қайта қылышын жұмсамайды, қолымен ұрады. Сөйтіп қарындасы араласып, қарындасын итеріп жіберген уақытта қарындасы құлайды да басы жарылады. Кәдімгідей үйде төбелес болады. Хазірет Омар өзінің күйеу баласымен төбелесіп отыр. Сол уақытта қарындасы Хазірет Омардың айтады: "Ия ди, наам қад әсләмна ва ааманна биллахи ва расулихи, фаснаъ ма бадалак." Ия, біз мұсылман болдық. Аллаға және Алланың елшісіне иман келтірдік, білгеніңізше. Не істесең де біз қайтпаймыз. Қарындасы ашуланып кетеді, ызаланып. Себебі енді бас жарылғаннан кейін адам қалай ашуланбайды? Бас жарылып қана батыр, мысалы үшін. Не за что? Сосын қарындасының басындағы қанды көрген кезде Хазірет Омар мейірім оянады, өкінеді. Енді ойлап қараңыз, қарындасыңызды сіз таяқ жегізіңіз, қарындасыңыз жәбір көріп, басынан қан ағып жатыр, Құдай сақтасын одан. Енді ол бір тас жүрек болмаса шектен шығып кеткен, ол уақытта кішкене болса да жаның ашиды ғой. Сосын айтады: "Сендер жаңағы оқып атқан парақтарын беріңдерші дейді. Мен де тыңдайын дейді. Қарайын дейді." Сол уақытта қарындас айтады: "Жоқ" дейді. "Оны саған бермейміз" дейді. "Сен қазір оны алсаң бізге қайтармай қоясың" дейді. Ол уақытта парақ кітап деген көп емес. Бір парақтың өзін жазырғаннан кейін егер жоғалтып алсаң, оны қайттан таппай қаласың. Деп тастайтын болса. Қазір Аллаға шүкір, Құранды жоғалтып алу деген қауіп жоқ қой. Құран көп. Компьютерде сақталып тұр, телефонда сақталып тұр, интернетте сақталып тұр. Аллаға шүкір, Құран көп. Қазір Құранның бір парағын жоғалтсаңыз, ешкім оған жүрек ауырмайды. Жарайды дейді, басқа жаңа бір екінші Құранын ала салады. Бір үйдің өзінде он шақты Құран тұрады, қажет болатын болса. Түр-түрінен, үлкені, кішісі, қызылы, сарысы, көгі, жасылы, барлығы. Аллаға шүкір. Себебі бұл Құранды Алла Тағала сақтайды солай. Айтады: "Сен қазір беретін болсақ, сен қорқып тұрсың, бермей қоясың" дейді. Сосын қарындас айтады: "Саған бермейміз" дейді. "Сен қанша сұрасаң да?" Исламнан үміттенеді сол уақытта қарындас. Себебі сен өзің Аллаға серік қосасың, мүшріксің. Сен нәжәссің дейді. Мүшріксің, сен нәжәссің, былғанышсың дейді. А бұл Құранды тек қана таза адам ұстайды дейді. Құранды тек қана таза адам ұстайды. Сен егер қазір барып, ғұсыл құйынып келетін болсаң, мен саған жаңа парақты беремін. Сосын оқимыз дейді. Сонымен Хазірет Омар келіседі қарындасының өтінішіне. Шын мәнінде бұл жерде тағы да адамның эмоционалдық мәселесі де рөл ойнап тұр. Қарындасың, әпкең сұраған кезде көп жағдайда адам жоқ дей алмайды. Қызы сұраған кезде, ер жігіт, ер азамат. Көп жағдайда оны бір жауап беруге, сол нәрсесін істеуге, оның айтқанын, өтінішін орындауға кішкене жүрегің жібіп тұрады. Ал егер інің айтса, немесе мысалы ұлың айтатын болса, қойшы тыныш отыршы дейсің. Көп жағдайда басты қатырмашы дейді. А бірақ қарындасына, қыз балаға көбінде ер жігіт жаңағы қайтара алмайды, бетін қайтара алмайды. Сондықтан келіседі Хазірет Омардың бұл жерде сол сезімі оянып, қарындасын айтқанын орындап, ғұсыл құйынып, содан кейін Хазірет Омарға жаңағы парақты береді. Хазірет Омарға парақты береді, ол жерде Таха сүресі жазылып тұр. Алғашқы аяты. Таха. ما انزلنا عليك القران لتشقى طه енді бір риwayatтар пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның есімі дейді бұл тоха деген есімдерінің біреуі саған құранды пайғамбарымыз айтып отыр саған құранды бақытсыз болу үшін түсірген жоқпыз дейді құранды сен бақытты болу үшін түсірдің құран бізді екі өмірдің бақытына жетелейді Құран ешкімді бақытсыз қылған емес. Бірақ
Құранды риямен оқитын болса, ол мүмкін. Ертең қияметте риямен оқығаны үшін, немесе сенбей тұрып оқығаны үшін, ертең қияметте жазалануы мүмкін ол үшін. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам кейбір хадистерінде келеді. Сондай бір адамдар бар, Құранды оқиды, Құранды оқыған Құрандары мына несінен жұтқыншақтарынан ары өтпейді, жүрегіне бармайды деген сөз. Тек тілінде оқиды, Алла сақтасын одан. Ол адамдар Құранмен бақытты болмайды. Құранды шын мәнінде сүйеніп, амал етіп, жан дүниесіне әбден Құранды сіңіріп, Құранмен өзін тәрбиелей алған адам ешқашан бақытсыз болмайды ол. Илля тазкиратан лиман яхша. Бұл кімге? Қорыққан адамға ескерту дейді Алла Тағала. Шын мәнінде Алладан қорыққан, Алла Тағаладан үміті болған адамға ескерту. Тәнзилен миммен халақал арда вассамаватил уля. Бұны жер мен аспандарды, биік аспандарды жаратқан Алла Тағала түсірді дейді. Яғни жер мен аспандарды кім жаратты? Мүшріктердің өзі анау жаңа тастары аспандар мен жерді әлемді жаратпаған көп жағдайда мойындайтын олар. Бірақ ол жаңағы бұттары, өздерінің жаңа тастары, ол бізді Аллаға жақындатады, соларға көрініп тұр, соларға тезірек байланысамыз, араға саламыз деп құлшылық жасайтын болған деп келеді риуаяттар. Бірақ жалпы аспандар мен жерді бір жаратушы жаратты деген ұғым мүшріктерде болмады емес, болды. Соны ескерті бар. Яғни аспандар мен биік тұрған аспандар мен жерді жаратқан Алла Тағаланың тарапынан түсті. Ар-рахману алал арши става. Яғни рахман аршыны, әлемнің аршысын яғни меңгерді дейді. Яғни ол Алла Тағала рахман бүкіл әлемнің патшасы болды. Бүкіл әлем Алла Тағаланың мүлкі деген мағынада. Истава енді ол ақида мәселесінде кіретін болсақ оның тақырыбы үлкен, бірақ бізге керегі истава деген сөз бұл жерде Алла Тағала әлемді, әлемнің патшасы аршыны меңгерді, яғни меңгергенде бұл жерде Алла Тағала өзі бүкіл жаратылыстың барлығы өзінің мүлкі екендігін білдіргісі келіп отыр. Бір ғана бүкіл әлемнің иесі, жаратылыстың, әлемдердің барлығының иесі, қожайыны Рахман Алла Тағала екендігін білдіргісі келіп отыр. Осы аяттарды оқыды, яғни сахифада парақта осы аяттар жазылып тұр. Соны естіген кезде Хазіреті Омар не істеді? Мынау не деген әдемі көркем сөз деді. Мынау деген бір басқаша ғой, ерекше сөйлемдер ғой деп таң қалды. Сосын бұны естіген Хаббаб бин Аль-Арат Хазіреті Омардың жүрегі жібіген Құранды тыңда. Құранды естіп жүрегі жібігенін, исламға кішкене болса да жақындағанын одан қала берсе ғұсыл құйынып келді. Соны сезді де Хаббаб бин Аль-Арат тығылып тұрған жерінен үйде шықты. Шықты да айтты. Валлахи деді, мен осы бір-екі күн ғана пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның былай дұға қылғанын естіп едім дейді. Аллахумма айидил ислама би абил хакам ибни хишам ау би умара ابن الخطاب والله والله فالله فالله يا عمر деп Хаббаб бин Аль-Арат айтты. Бұның мағынасы не? Бұл пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи ва саллям дұғасы. Мен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям 2 күн алдын я Алла, мына исламға Абу-л-Хакам ибн Хишам мен немесе Умар ибн Аль-Хаттаб екеуінің біреуімен исламға күш қуат бер. Солар мұсылман болып, осы исламды олар қолдасын. Исламды солардың мүмкіндігімен күшейте көр, деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның дұға қылып тұрғанын естіп едім дейді. Я Умар, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям дұғасы қабыл болған секілді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның дұғасы ешқашан қайтпаған бауырлар. Мысалы, Абдулла ибн Аббас, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям немере інісі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Абдулла ибн Аббасқа естеді, бала күнінде дұға жасады. Я Алла, Аллахумма фақиху фид-дин, аллимху тауил деді. Я Алла, осы құлыңа, осы балаға дінді терең түсіндіріп қой, және
тәуилді үйрет деді. Тәуил, яғни ол Құранның тәпсірі деген сөз. Құранның түпкі мағынасы аяттарының деген сөз. Шын мәнінде Абдулла ибн Аббас радиаллаху анхума, пайғамбар мұсалы сен немере інісі, сахабасы, кешім сұрайды. Үлкен сахабалар білмеген Құран аятының мағыналарын білетін еді. Үлкен сахабалар. Сондықтан Абдулла ибн Аббасты Хазірет Омар кішкентай бала болса да, үлкен-үлкен сахабалармен отырат мәжілістерде алып кіріп қатыстырады. Хазірет Омар. Пайғамбар мұсалысын дұғасы. Омарға да, Абдулла ибн Аббас кешін, Омарға да осылай Пайғамбар мұсалысын дұға жасады, қабыл болды. Сонымен Хазірет Омар айтты, «Я Хаббаб, сен мені Мұхаммедке алып бар», деді. «Мен исламды қабылдайын, мұсылман болайын», деді. Пайғамбар мұсалы селем болсаңда Сафа тауының жанындағы үйде біраз сахабалармен отыр, сөйтіп қылышын асынып, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламға қарай жайлап келеді. Сосын іштегілер ол келе жатқан кезде дауысын естиді сахабалар. Сонымен оның жаңа қылыш асылып келе жатқанын көреді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламға келетті айтады. Қорқып кетті жаңа көрген сахаба. Я Расулалла, Омар ибн аль-Хаттаб қылышын асынып алған басқаша келе жатыр дейді. Мынау жақсылық болса жақсы болар еді. Сол уақытта Хамза айтады. Кіргізіңдер оны дейді. Егер жақсы ниетпен келген болса, оны жақсы күтіп аламыз. Ал жаман ниетпен келген болса, бізге бір зиян тигізу үшін. Демек, Хамза, Пайғамбар мұсалы сәлемнің көкесі, ол исламды қабылдап қойған уақыт. Хамза. Мұсылман. Хазірет Омардан мұсылман, бұрын мұсылман болған. Егер де ол жаман ниетпен келген болса, өзінің қылышымен өзін өлтіреміз деді. Сосын Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям кімге айтты сахабаларына? Кіргізіңдер. Ешқандай қорықпаңдар, кіргізіңдер. Кіргеннен Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям күтіп алды есіктің алдында. Бөлменің алдында күтіп алды. Сөйтті де лайнан ұстап тұрып, кәдімгі несінен, белінен ұстап тұрып дейді. Я ибн аль-Хаттаб деді. Я Хаттабтың баласы. Фа валлахи ма ра ан тантахи хатта юнзил аллаху бика қариа. Кәдімгі қорқытты. Я Хаттабтың ұлы. Сен Алла тағала саған бір жазаны, саған бір апатты басыңа жеткізбегенше сен тәубеге келмейтін сияқтысың ғой. Сен исламды қабылдамайтын сияқтысың. Мұндай исламға, мұсылмандарға деген дұшпандығыңды тоқтатпайтын сияқтысың ғой деп. Кәдімгі сілкілеп жіберді Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сырт көріністе бір жіңішке әлсіз болып көрінгенмен Пайғамбарымыз үлкен-үлкен балуандар жеңе алмады. Бүкіл арабтардың бәрін жеңіп жүрген арабтардың чемпионы Қажымұханның өзі Пайғамбарымыздан жеңіліп қалған. Екеуі спор ойнап, қазір аты есімде жоқ. Кәдімгі бәстеседі. Бәстескеннен кейін егер де мені жеңе алсаң, мен саған иман келтіремін дейді. Бет Пайғамбарымыз қалпақтай ұшыра береді. Бірақ анау Пайғамбарымыздың дене бітімі бірнеше есе үлкен. Балуан ол. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның мұғжизаларының бірі. Өткенде біз айтқандай. Ерекше Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға берілген керемет жағдайлардың бірі. Сондықтан Хазірет Омар қанша батыр болса да солай жасап тұр. Сонымен Хазірет Омар айтады: "Я Расулалла" дейді. Я Алланың елшісі, бітті мойындап тұр. Мен Аллаға және Алланың елшісіне иман келтіру үшін келдім. Сол уақытта Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям тәкбір айтады. Аллаху акбар. Алла ұлық. Хазіреті Омар исламға келді. Сөйтіп сол күні Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның отбасы, сахабалар бүкіл барлығы да Хазірет Омардың иманға келгенін білет, хабар тарайды. Яғни Хазірет Омар радиаллаху анху міне осылай Құранды тыңдап келген сахаба. Құранды түсіне білген сахаба. Ол уақыттағы арабтар сөздің қадірін білді өткенде біз айтқандай. Бұл енді Хазірет Омарға байланысты оқиға. Туфайл бин Амр. Бұларды қысқаша айтамын. Себебі уақыт кетіп жатыр. Туфайл бин Амр ад-Дауси. Дәуіс деген тайпадан, қабиладан. Бұл кісі
Дәуістің зиялы қауымынан өте беделді ақын, одан кейін жаңағы ойшылдарынан болып есептеледі. Сонымен бұл Меккеге келеді. Меккеге келген уақытта құрайыштардың біреуі, оларда сондай әдет болған құрайыштарда. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға барынша адамдар жақындатпайды. Барынша жолатпайды, бәрі жамандап. Ол сиқыршы, ол жынды сені бауырап алады, сиқырлап алады, арбап алады, жолама, сосын сен адасып кетесің, ата-бабаның дінін тастайсың деп қорқытып, көп адамдар жолатпауға тырысатын болған. Туфайл бин Амр болса да енді ол жай адам емес. Жай адам емес, жаңа айтып өткендей. Сондықтан оның келе жатқанынан, келгеннен қалаға көп адам хабар болады. Қорқытады. Бұл деген бөліп атыр. Әке мен баланың арасын ажыратты, әйелі мен күйеуінің арасын ажыратты, басқа бір бөтен дінді алып келді, біздің бабаларымыздың дінінің бәрін жоққа шығарып жатыр, деп қорқытады. Сонымен қажет болатын болса, жаңағы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Кағбаға кіргенде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жүретін жерлерде Туфайл бин Амр құлағына мақта тығып алады. Естімейін деп. Бір кірген уақытта пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям намаз оқып тұр Кағбаның алдында. Жақындап тұрады. Жақындап тұрғанда құлағыңа сен біреуге жақындасаң, құлағыңа қанша мақта тықсаң да, құлағың жақсы еститін болса, бір нәрселерді естисің бәрі. Бәрі естиді. Анау бар ғой кейбір бауырларымыз құлақтарын наушник тығып отырады имам тыңдамауға әрекет жасап. Ол қанша наушник тығып отырғанымен имам уағыз айтып, хутба айтып тұрған уақытта бәрі бір нәрсе жетеді оның құлағына. Жай ғана ерексіп отырады ол. Өкінішке орай. Бұл да сондай жағдайда. Ұқсайды сол құрайыштардың тірлігіне кейбір бауырларымыздың ісі. Енді біздің арамызда жоқ олар, бірақ басқа кейбір облыстарда бар. Сөйтіп тұрғанда басқаша әдемі дауыс, әдемі сөздер, мағынасы керемет сөздерді естиді. Сосын айтады, не болды маған дейді, мен ақын емеспін ба, мен оқыған, тоқыған, көзім ашақ адам емеспін ба, не сонша сөзге ерем, тыңдайын, жақсын әрді, мен жаман мен жақсын ажырата аламын ғой. Неге мен ананың мынаның сөзіне еріп, өзімді олай жауап тастаймын? Дейді де, егер жақсылық болатын болса, мен қабылдайын. Ал егер жақсылық болмаса, онда қабылдамаймын, несі бар, ақылыма салам ғой, өзімнің таразым бар ғой, деп сонымен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның Құран оқығанын естиді. Сол уақытта пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мен тілдеседі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға айтады, сенің қауымың осылай деді маған, мен сені дұрыстап тыңдайыншы, тағы бір оқып берші дейді. Сосын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сол жерде тағы да Құран оқып береді. Сол уақытта Туфайл бин Амрдың айтып атқаны, фаваллахи ма самиату қаулан қат ахсан вала амран адал минху. Алланың атымен ант етемін, мен осы күнге дейін бұдан әдемі сөз естіген емеспін. Мына сен оқыған Құраннан, аяттардан әдемі, одан жағымды сөз естіген жоқпын. Бұдан да дұрысырақ, бұдан да турарақ мен әңгімен естіген жоқ. Мынау не деген керемет мазмұн, керемет сөздер дейді. Туфайл бин Амр. Тағы да бұл кісі сөздің қадірін біледі. Сөйтіп сол жерде иманға келеді, Құранды тыңдап. Себебі көз ашық, сөздің қадірін біледі. Құранды тыңдап, сонымен исламға келеді, шахада, калимат шахадатайын айтады. Содан кейін айтады. Я Алланың пайғамбары, менің қауымымда, өзімнің елімде дәрежем бар. Мені тыңдайтын, менің сөзіме тоқтайтын адамдар көп. Жалпы елім менің сөзіме тоқтайды. Сондықтан мен елге қайтам да, оларға барып дағуат жасаймын, олар исламға шақырамын. Сен маған дұға қыл, я Расулалла. Көрдіңіз бе, бір кездесудің өзінде қандай өзгеріс болып жатыр. Бір кездесудің өзінде. Сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям оған дұға жасайды. Сонымен барып өзінің қауымына барып, Дәуіс тайпасына барып дағуат жасап исламға шақырады. Кейіннен біраз уақыттан кейін Мединаға бір келген уақытта өзімен бірге 80-90 адамды мұсылмандарды етіп келеді. Болмаш уақыттың ішінде. Бұл енді Туфайл бин Амрдың исламы. Сол секілді Джубайр бин Мутайм.
Жубайр мен Мутайм айтады, Бухари риуайет еткен хадисте. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның ақшам намазында Тур сүресін оқып атқанын тыңдадым дейді. Тур сүресін. Ат-Тур ва китабин мастур фи раққин маншур. Тур сүресі. Сол Тур сүресін оқып, сол жерде мынандай аяттар бар. Әм хулику мин ғайри шайин әм хумул халиқун. Бұл мүшріктерге қатысты Алла Тағала айтып отқан аяттар. Олар ешқандай бір жоқ нәрседен жаратылды ма? Өздерінен өздері? Әлде олардың өздері жаратушы ма? Деп сұрақ қойып отыр. Мысалы, біз өзімізден өзіміз жаратылған жоқпыз ғой. Еш нәрсе өзінен өзі болмайды. Ол жөнінде болса да түрлі-түрлі қыссалар бар, Абу Ханифаның қыссасы басқа деген секілді. Олар өздері жаратылды, жаратушы ма? Әм халақус самауати вал арда бәл ла юқинун. Омаса олар аспандар мен жерді жаратты ма дейді өздері. Енді ол ешкім аспандар мен жерді жараттым деп адамдардан айта алмайды ғой. Ол қанша асып кеткен пирғауын өзі айта алмайды оны. Мен құдаймын деген. Олар керісінше сенбейді дейді. Әм айндахум хазайну раббика әм хумул мусайтирун. Немесе олар бүкіл сенің Раббыңның жаңағы қазынасының, Раббыңның бүкіл жақсылығының бәрін өзіне жинап алған ба олар дейді. Әлде олар бүкіл барлығын билейді ме деп. Осындай аяттар келеді Тур сүресінде, екінші бетінде. Осы аяттарды тыңдаған уақытта кім айтады? Жубайр бин Мутайм радиаллаху анху. Осыларға келген уақытта иман жүрегіме ұялады дейді. Кәдімгідей жүрегіме иман кірді осы аяттармен. Сол секілді Ас-Саад бин Зурара ва Закван бин Абд Қайс радиаллаху анхума. Бұл кісілерде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның екеуі дауласып, Утба бин Рабиа өткенде біз айттық Утбаның оқиғасын. Утба бин Рабиа ол Құрайштың үлкен беделді кісілерінің бірі, Құрайштың үлкендерінің бірі. Соған төрелікке келмекші болады да жолдан несиді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға кездесіп қалады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям оларға Құран оқып береді. Кездесіп қалады, әңгімелесіп қалады, соңында енді әңгіме шығады, сол Құранды айтады, оқып берші Құранды дейді. Сосын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сол жерде Құран оқып береді. Сол Құран оқып берген уақытта олар Құранды тыңдап сол жерде исламға келеді. Екі сахаба бірден. Ас-Саад бин Зурара және Закван бин Абд Қайс. Екеуі Утба бин Рабиа жетпейді сол жерден қайтады мұсылман болып. Сол секілді ансарлардан алты сахабаның бірден айтылады, Құранды естіп, Құранды тыңдап исламға келген сахабалар. Олар Ас-Саад бин Зурара жаңа айттық, Ауф бин Әл-Харис, ва Рафиъ бин Малик, ва Қутба бин Амир және оның бауыры Уқба, ва Джабир бин Абдилла. Джабир бин Абдилла ол хадистермен танымал сахабалардың бірі. Бұлардың барлығы да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан Құранды тілаватын пайғамбарымыз тыңдап иманға, исламға келген сахабалар. Хазрет Умар, Туфайл бин Амр, Жубайр бин Мутайм, Ас-Саад бин Зурара және мына алты сахаба, бұлардың барлығы да осылай. Бұл әрине мысал ретінде біздің кітапта келген сахабалар. Басқа да көптеген сахабалар болған. Құранды жай ғана тыңдап, исламға, иманға келген. Бұл Құранның қасиеті, Құранның әсері. Құран осылай әсерін сақтап, қияметке дейін жалғасып тұра береді. Құран қияметке дейін мәңгілік кітап. Құран себебі бұл Алланың кәләмі. Сондықтан Алланың кәләмін Алла Тағала баршамызға дұрыс оқуды, дұрыс түсінуді, Алла Тағаланың кәләміне амал етуді нәсіп етсін иншалла. سبحانك وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا جرات إن شاء الله تعالى бүгінгі мәжілісімізде сұхбатымызда өзіңнің хозырыңда мақталған рахмыңа бөленген періштелерін қоршаған сұхбат мәжілісін ете көр يا جرات إن شاء الله تعالى осы мәжілісте айтылған әрбір өсиетті сөздерден пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадистерінен Алла Тағаланың аяттарынан ғибрат алып амал етуді бізге нәсіп ет وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين